Бірер айдан соң қазақстандық өнімдер дютифри дүкендер желісінде сатыла бастайды. Бұл туралы халық маркасы жобасының жетекшісі Рима Тәжібаева мәлімдеді. Оның айтуынша, еліміздің халықаралық деңгейге шығу үшін қауқары жеткілікті. Кеше ғана елордада ашылған халық маркасы сауда орталығы осының айқын дәлелі. Отандық 100 өндіруші дүкенге өз тауарларына келіп үлгерді. Ай соңына дейін тағы 200 компания өнімдерін саудаға шығарады. Тұтынушылар назарына барлығы 60 мыңға жуық түрлі тауар ұсынылмақшы. Айта кетейік, бұл өнімдердің құны басқа дүкендермен салыстырғанда әлдеқайда төмен болады, себебі кәсіпкерлер орынды жалға алмайды. Дютифри деген сетпен келісім шартқа отырайын деп атыр. Енді тұңғыш рет осы павильонның арқасында бүкіл Қазақстан өнімдері, бүкіл дүниежүзілік дютифри жәлігі сауда желісінде де Қазақстандық өнімдерді көруге үлкен біз ұсыныс түсіп отырмыз.